Осыдан бір ай бұрын Әзілқой Тұрсынбек Қабатов Астана қаласында концерт берген еді. Енді міне ол логикалық жалғасын табуда. Нақтырақ айтсақ, 21 мамыр күні Тұрсынбек Алматы қаласында кезекті кешін өткізбек. Бұған дейін ол 9 мамырға жоспарлаған болатын. Алайда мерекеге орай кейінге шегеруді жөн деп тапты. Айта кететін жайт, экс-КВН-ші оңтүстік шаһарға жаңа бағдарламамен келе жатыр. Ал оған дейін Қабатов Тараз, Шымкент, Қызылорда, Қарағанды, Талдықорған қалаларында да концертін беруді жоспарлап отыр. Ендеше қызық. Қызықты кештерден құр қалмаңыздар.